Сауат ашу сабағына қош келдіңіздер балалар. Біз бүгін сіздермен дыбысымен және әрпімен танысамыз балалар. Дыбысы балалар дауысты дыбыс. Бұл кедергіге ұшырамайды. Дыбысы қызыл түспен белгіленеді. Балалар, қане бәріміз айтып көрейікші. Қане тағда созылды ма? Созылды. Кедергіге ұшыраған жоқ па? Жоқ, ұшыраған жоқ. Ал балалар, дыбысына сай суреттермен жұмыс жасайық. Бүгін мен сіздерге мынандай суреттер алып келдім. Қараңыздаршы балалар. Бұл ненің суреті? Бұл қыран құс. Далада, дала құстарына жатады. Балалар, құстар нешеге бөлінеді балалар? Дұрыс айтасыздар. Құстар екіге бөлінеді. Қандай құстар? Дала құстары және үй құстары. Яғни балалар, бүгін біз сіздермен бүркіт құсын қараңыздаршы. Яғни бүркіт деген сөзде қанша дыбыс бар екен? Дұрыс айтасыздар. Бүркіт деген сөзде 6 дыбыс бар екен. Қане буынға бөлейік. Бүркіт. Қанша буын? 2 буын. Ал балалар, дыбысы қай жерде тұр? Бүркіт. Қай жерде? Екінші буында Дұрыс айтасыздар, яғни сөздің ортасында. Келесі балалар. Келесі суретте көгершін. Қане бәріміз бірге айтайықшы. Көгершін. Көгершін деген сөзде дыбысы қай жерде тұр екен? Қанекей? Дұрыс айтасыздар. Көгершін деген сөзде дыбысы сөздің ортасында. Дұрыс. Келесі балалар, қалай ойлайсыздар? Қане ненің суреті деп ойлайсыздар? Бұл жәндіктерге жатады. Бұл инелік балалар. Қай мезгілде болады балалар? Құс мезгілінде бола ма? Жоқ. Ал қай кезде болады? Дұрыс айтасыздар. Жаз мезгілінде, көктемде болады, оянады. Дұрыс айтасыздар. Инелік. Қане бәріміз бірге айтайықшы. Инелік. Инелік деген сөзде дыбысы қай жерде тұр екен? Дұрыс айтасыздар. Инелік дегенде дыбысы сөздің ортасында кездеседі екен. Қане буынға бөлейікші. Инелік. Қанша буын болды? 3 буын болды. Дұрыс айтасыздар. Келесі балалар. Қандай сурет? Қане өрмекші. Өрмекші. Өрмекші деген сөзде дыбысы қай жерде кездесті? Қанекей? Дұрыс айтасыздар. Өрмекші дегенде дыбысы сөздің соңында кездеседі екен. Дұрыс айтасыздар. Яғни дыбысы сөздің ортасында, сөздің соңында кездеседі. Және сөздің басында да кездеседі. Балалар, қане айтайықшы, сөздің басында қандай сөз бар? Қане ойланамыз? Біз үстімізді киімімізді қайда ілеміз? Дұрыс айтасыздар. Ілгіш. Ілгіш. Ілгіш дегенде дыбысы сөздің басында кездеседі екен. Ендеше балалар, бүгін біз сіздермен әрпі және дыбысымен таныстық. Сау болыңыздар.